أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت قوم الله تعالى نيت دعاларымызды قبول етіп ауырғандарымызға шипа беріп الله تعالى әлемге түскен Міндетті бізден көтеріп, өзінің ризалығына бөліп, мамыражай күнге жетуімізді нәсіп етсін. Иншалла, діни басқармадан бекітілген әдеттегі уағыздарымызға бүгін тоқталатын боламыз. Бұл ислам әдептерінің ішінде бүгінгі өтетін көше әдептері немесе жол әдептеріне иншалла тоқталамыз. Жалпы ислам діні бұл барлық адамның өмірін қамтитын, дүниесі мен ахиретіне пайда әкелетін, қоғамды ізгілікке бастайтын қасиетті дін болып есептелінеді. Алланың алдында қабыл болатын дін ислам деп Алла Тағала баяндап өткен. Және осы ислам дінінен, дінімізден, асыл дінімізден шығатын ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үйреткен жасаса сауабы мол, пайғамбардың шапағатына енетін, қоғамда толық адам болып қалыптасуға себеп болатын бірнеше пайғамбарымыздың бойында болған ахлақ, мінез-құлықтар және бұл мінез-құлық әдептерді ардақты пайғамбарымыз өзінің заманында сахабаларға үйреткен. Сөйтіп менің ең жақсы ғасыр, менің ғасырым, одан кейін келген ғасыр деп сахабалардың, табиіндердің замандарын пайғамбарымыз баяндап айтып өткен. Сол пайғамбарымыздың мектебінен, тәрбиесінен өткен сахабалардың барлығы осы жоғарыдағы келіп жатқан әдептердің барлығын амалдарына асырап, тіпті ертең қиямет күні болады десе де амалдарына қосымша еш нәрсені көбейтпейді екен. Себебі олар сол замандағы пайғамбарымыздан естіген, Алла әмір еткен амалдардың барлығын максималды түрде жоғары деңгейде орындап жүрген адамдар болған. Сондықтан да иншалла қандай да бір Құранның Алла Тағаланың әмірі болса, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның үндеген хадис әдептері болатын болса, ол амалдардың үндеген міндеттеген істердің артында үлкен берекет бар, пайда бар, жақсылық бар. Сол әдептердің ішіндегі ендеше бүгінгі жол көше әдебі, жол әдебіне байланысты. Бұл бірнеше жолға қатысты әдептерге иншалла бүгін тоқталатын боламыз. Солардың ішінде Әбу Саид Әл-Худриден келген хадисте ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деп бастайды. Иякумул жулуса фит туруқат. Сендерге еш уақытта жол бойында отырып алуға болмайды дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Сонда пайғамбарымыздың осы жолда отырып алмаңдар деген сөзін естіген сахабалар қолу я расулалла, ей Алланың елшісі, мәлана мин мәжалисина буддин нәтахаддасу фиха. Сонда сахабалар тұрып айтады, ей Алланың елшісі, біз жол бойында жиналуға мәжбүр боламыз, өйткені сол жолдың үстінде бір бірімізбен кездесіп сөйлесеміз деп пайғамбарымызға өздерінің себептерін айтқан екен. Сонда ардақты Алланың елшісі, фәәмма иза әбәйтум иләл мәжлиси фәәту тариқа хаққаху. Егер сендер ол жерде жиналуға мәжбүр болсаңдар, онда жолдың хақысын беріңдер деп пайғамбарымыз айтқан екен. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы хадисте жолдың бірнеше хақысы, бірнеше әдептері, көшенің жолдың әдептері бар екендігін пайғамбарымыз баяндап былай деп жалғастырады. Ғаддул басар. Біріншісі, ендеше сендер көшеде жүруге мәжбүр болатын болсаңдар, онда мынау хақысын
жолдын бериңдер деп пайгамбар салысырам жолдын хакысын кандай болатындыгын баяндаган экен. Биринчиси гаддул басар көздү тыюу дейт. Экинчиси вакафул аза зыян келтирмеу. Ва радду салам жане сәлемге жооп беру. Вал амру бил маруфи ван нахи анил мункар. Жане жаксылыкка чакыруу, жамандыктан тыюу деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жооп берген экен. Биринчиси ардакты пайгамбарыбыз жолдун хакысы ол көздү харам нерседен тыюу деп айтты. Алла Таала Куранда Куранда мындай бир аяттарды келтирет. Куллил муминина ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуружахум. Ардакты Алла елчисине Алла Таала айтады. Муминдерге айт. Алла Таала айтат: "Ягудду мин абсарихим" көздөрүн тыйсын дейди. "Ва яхфазу фуружахум" жана уятты жерлерин коргасын дейди. Zalika azkalahum olar için bu taza nerse innallaha habirun bima yasnaun şındığında Allah Teala ne istep jatkandarından xabar aluşu dey. Wa kulli mu'minati yaghdudna min absarihim jamine mu'min ayildirge de ait közlerin haramdan bövdülerden tıysın ve yahfazna furujahun jani yattı jerlerin korgasın dey. Allah Teala osı köz tıyuğa baylanıstı. Közde taza ustau, haram nersege karalmau, köz süzbeu, tiyim salgan nerselerge közde karatpau. Bul müminin jürüğünün tazalığının belgisi bolup esepteneyt. Kez kelgen künanın bası ol közben bastalat. Urlukka baru, haram nersegini kolmen jasap, denemen jasap koyudun barlığı bası osı közben. Sondıktan da közde taza ustau Müslümanın mündet ekendigin. Жолда харам нәрселерге қарап көз сүзбеу керек екендігін баяндайды. Бұлардың ішінде жалпы осы көздің әдебіне байланысты тіпті пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мынандай да бір хадистерді айтады. Біреудің ауласына немесе терезесінен қарау ол сол үйге кіріп кеткенмен бірдей деген мағынадағы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Ендеше біреудің жеке мүлкіні немесе жеке белгіленген жанағы қоршалған жері болып соларға еңкейіп немесе әр түрлі жерден сығалап қараудың өзі мүминнің қылығынан мұсылманның әдебінен болмайды екен. Сондықтан да пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мұсылман адам көзін таза ұстау, харам нәрседен алыс ұстау ол жолдың хақысы екендігін айтып отыр. Ендеше біз өмірде қандай да бір көшеде жүрген болатын болсақ, бөгде нәрселерден, харам нәрсеге көз сүзуден, сұқтанудан сақ болуымыз керек екен. Бұл жолдың әдептерінен болып есептелінеді. Және пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям екінші әдебінде Алла Тағала адамдарға зиян тигізбеу деді. Кафул әза дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде нағыз мұсылман тілімен және қолымен басқаға зиян келтіргенмеген адам деп баяндаған. Сондықтан да жалпы мұсылманның қолынан ешкім зардап шекпеу керек. Ол адам бола ма, болмаса жануар бола ма? Ардақты пайғамбарымыз айтады, пәленше бір әйел тозаққа түсті дейді. Бір мысықтың себебінен дейді. Жаңағы мысықты қинап, бөлмеге қамап, лахия атаматха оған ешқандай тамақ бермеді, жаңа сусын бермей, солай шырылдаған күйге жүрегі елжіремей, аштан өлтірген себепті тозаққа түсті дейді. Сондықтан да жалпы мұсылман адам бұл тек адам емес, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ең төменгі мысалдарды келтіріп отыр. Сол төменгі хайуанаттардың өзіне мейірімді болу, оларға зиян келтірмеу үлкен іс екен. Ит сусаған итке су берген адамның күнәсі кешіріліп, Алла оған риза болғандығын пайғамбарымыз баян еткен. Ендеше осы тұста мұсылман адам жаңа жан жануарлардың өзіне зиян келтірмеген болатын болса, уалақада кәрімна бәне әдәмі дейді Алла Тағала. Шындығында біз адам баласын құрметтеп қойдық дейді. Адам баласы жоғары. Сондықтан да адамға зиян келтіру бұл үлкен күнә. Адамға көмек жасау үлкен сауап екендігін көрсетіп отыр. Жолда
Kanday da bir adam, elsiz adam, nemese başka da bir adamga ziyan keltiru bu künalis eken. Endişe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem joldun ekinşi adebi biruge jolda ziyan jasamau ekendigin bayan etti. Üçüncüsü selemdi qaytaru dedi. Jalpı köşege çıkkandan keyin, jolga çıkkandan keyin ol köşe jol degen nerse bu adamın jeke menşigi bolmaydı, bu qoğam halktın enşisindegi nerse bolup esepteledi. Yani halktın köptep şoğırlanıp köptep jüretin jeri bolup esepteledi. Sondıktan da adamlar qoğamda, əsiresе Müslüman adam qoğamda bir selem jayıp jürgeni sonday sätterde tanıtın tanımaytın adamga bul kün körküm Peygamberimizin dögen adepteri bolup esepteledi. Ardaqtı Peygamberimiz aytadı: "La tadkhulul cennete hatta tu'minu." Sendir iman keltirmeyişe jannatka kirmeysindir. "Wala tu'minu hatta tahabbu." Jäne iman keltirmey jannatka kirmeysindir. Jäne bir-birinde jaqsı görmeyişe iman keltirmeysindir deydi. "Awala adullukum ila şey'in ida fa'altumuhu tahabbtum." Men sendirge bir is jayında aytam ba, aytayım ba? Eğer sol amalda jasasındar bir-birinde jaqsı görötün bolasındar. Al bir-birin jaqsı görse adam iman keltiredi. İman keltirse jannatka kiredi. Sonda sahabalar beler ayas, "Ya Rasulallah, ey Allah'ın elçisi, ärine aytıñşı ol kanday is adamlardın bir-birine jaqsı görüwine sebep bolatın is" degen eken. Sonda ardaqtı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Afşu selama beynakum." Aralarında selemdi jayındır deydi. Sondıktan da selem amandasıp jürü, jılız jüzben qarau köşenin ädebinen Peygamberimizin ündögen amaldarından bolup esepteneli eken. Üçüncü mesele, törtüncü mesele bul jaqsılıkka şakıru jamandıktan tıyu bolup esepteneli. Bul jaqsılıkka şakıru jalpı Müslüman adam jaqsılıkka şakırıp jamandıktan tıyuı bul ülken sawaptan amaldardan bolup esepteneli. Allah Teala Kur'an'da "Kuntum hayra ummetin uhricet linnas" تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Kur'an'da Allah Teala айтады, "Sendir adamlar için çıkarılgan en hayırlı ümmetsiñdir" deydi. Yani Müslümanlarda adamların paydasına, iyiligine, jaqsılığına, baxtlılığına çıkarılgan, tañdalgan hayırlı ümmetsiñdir deydi. Sosun sol hayırlı ümmettin sifatın ayatın jalğasında айтады, "Тәмуруна бил мааруф" jaqsılıkka şakırasındar deydi. Jäne jamandıktan tıyasındar deydi. Jaqsılıktan jaqsılıkka şakırıp jamandıktan tıyau bul hayırlı ümmettin sifatı eken. Sondıktan da jolda kanday da bir is bolatın bolsa adamdardı jaqsılıkka ündöp ädebinke qoğamdık iske hayırlı iske ündöp şakıru qoğamın düzülüwine sebepker boladı. Jäne künäli is jasap jatatın bolsa onu sırt aynalıp ketpey sol künäli närsenin dürüs emes jasap jatkan adamdardın mısalı köşede bazarda tarazının jana dürüs boluwı adamdardın ötürük söylemeuwi kıynalgan adamdarga birge birine demep jiberuwi jäne körüp turgan künäga janağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi." Sendirden bir adam bir künäli isti körse kolumen özgörtsin deydi. Eger kolumen özgörtüwge şamalary kelmese fabiyadihi deyi bilisanihi tilimen özgörtsin deydi. Tilimen şamasy kelmese jüregimen jekke körsin deydi. Wadalika adafu iman deydi. Bırak bul älsiz tusu deydi imanın. Sonda osu tusta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adam bolup jatkan qoğandagy bolup jatkan närsege beyjay bolmay adamdardın kömögünde paydasında qoğanın iyiligine amal kılu kerek ekenin osı jerde körsötödü. Tağı da başka da hadislerde Allah'ın elçisi joldun adepterine, köşenin adepterine baylanıstı jol sıraушыга jol körsötü dep ardaqta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bul şanağı joldun haqqısı ne dep sıragan kезде Peygamber salsan jol siltew dep aytqan eken. Yani biruge kay jege bara bir adasıp jürgen sırağan adam bolatın bolsa özü asıgıp bolıp tursa da sonun joldun haqqısın beru üşin joldun ädebin ustanu üşin sol bilmegen adasıp jürgen bolmasa beymälim närselerge soğan jol siltep durus joldu tötö joldu hayırlı joldu körsötü müslümanın
әдебінен, жолдың хақысынан болып есептелінеді. Және Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам дәллут тарих садақа тун дейді. Жол көрсетіп жіберу ол садақа дейді. Я біз мысалы әр түрлі жағдайда қолымызда, қалтамызда пул болмауы мүмкін, бірақ осындай жылы шырай таныту арқылы тіпті Пайғамбарымыз айтқандай дәллут тарих садақа. Жол көрсетіп жібердің өзі садақа деп айтқан. Сондықтан да осындай істерді амалын асырап, күнделікті өзінің әдетіне айналдырған мұсылман мол сауапқа ие болады екен. Және ардақты пайғамбарымыз жолдың хақысына байланысты нәрсені, жолдың айналасында жатқан зиянды нәрселер болатын болса, сол зиянды нәрсені алып тастау. Бұл да жолдың әдептерінен. Пайғамбарымыз бәйнәрна ражулын ямши би тарихин вәжәда ғусна шәукин әлә тарихи фәәхәрәху фәшәкәрәллаху ләху фәғафара ләху дейді. Пайғамбарымыз айтады, сондай да бір адам болды дейді, жолда келе жатты дейді. Жолда келе жатып, адамдарға зиян келтіріп жатқан тікен ағашты көрді дейді. Сол ағашты еңкейіп алып тастады дейді. Сол амал үшін Алла Тағала оны кешіріп, оған риза болды дейді. Яғни күнәсін кешіріп, оған риза болды, жәннаттық болды дейді. Сондықтан да бұл қоғамға пайда келтіретін істі жасау, ол Алланың ризалығына, жәннатқа жол болып есептелінеді. Бұның керісіншесі қоғам жүретін жолға зияндық әкелу, бұл күнәлі іс болып есептелінеді. Оның екінші жаңағы бұдан кейінгі әдепте адамдар жаңағы отырған түн жермен көлеңкелерге дәрет сындырмауға байланысты Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам тіпті айтқан хадисі бар. Ардақты пайғамбарымыз былай дейді: «Иттақул мәләйна сәләта», лағнат әкелер үш амалдан сақ болыңдар дейді пайғамбарымыз. «Әл бараза фил мәуарид уә қариғати тариқи уәз-зил» дейді пайғамбарымыз. Бұлақтарға жол ортасында және көлеңкеде, бұлақтарға жол ортасына және көлеңкеде үлкен дәрет сындыру деген екен. Яғни бұл лағнеттелген үш нәрсе деп айтқан екен. Яғни осындай бұлаққа, яғни ағып жатқан бұлаққа бір жаман дәрет сындыру немесе жаман қоқысты тастаудың өзі күнәлі іс екен. Және жол ортасына адамдар жүрсін, және көлеңке, адамдар соны көлеңкелеп тұратын жерге, демалатын жерге сондай нәрселер жасаудың өзі бұл лағнеттелген амал екендігін пайғамбарымыз айтады. Ендеше құрметті қауым, біздің күнделікті өмірімізде біз осы қоғаммен араласуда, көшеге шығуға міндеттіміз, араласамыз, әртүрлі жерлерге барамыз. Сонда осы ардақты пайғамбарымыз көрсеткен әдептерді сақтанатын болсақ, сол жүріс тұрысымыздың өзі құлшылыққа айналады екен. Ардақты пайғамбарымыз айтқандай, ендеше жолдың әдептері көзді тыю, жолда ешкімге қолымен, тілімен зиян жасамау, сәлемді жаю, жауап беру, жақсылыққа шақыру, жамандықтан тыю, жолдан зиянды нәрселерді алып тастау және адамдар, халықтар жүретін жерге зиян келтірмеу. Осы Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жолға қатысты әдептерге, жолдың хақысына байланысты айтқан пайғамбарымыздың өсиеті. Алла Тағала осы амалдарды күнделікті өмірімізге амалға асырып, Алланың ризалығын алуды баршамызға нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдик, әшһаду ән ла илаха илля ант, астағфирука уә атубу илейк, бирахматика ярхамар рахим. Аллаһу акбар.